Қарағанды облысында да осыған ұқсас жағдай. Мәселе мынада. Сарышаған кентінде көп қабат үйдің қабырғасы қақырап тұр. Бірер күн бұрын ғана мамандар келіп, үйге техникалық сараптама жасаған. Әзірге нәтижесі шыққан жоқ. Егер апатты деп танылса, 60 отбасы баспанасыз қалмақ. Облыс орталығынан 600 шақырым шалғай жатқан елді мекенге тілшіміз Руслан Нұрланұлы арнайы барып қайтқан болатын. Бұл Саршаған кентіндегі апатты үйдің шатыры жылдан жылға қабырғалар қақырап, жарықтары үлкейіп баратыр. Мәселен, шатырдағы жарықтың тереңдігі мінекей 30-40 сантиметрде болады. Тұрғындар үреймен тұруға мәжбір. Бүкіл мені құлап жатыр, жарылып. Соған тұғындап, китайский пенамен жапсырып тастағанбыз. Үйдің ішкі жағдайы да мәз емес. Нұржақан Тұрғынбаева 5-ші қабатта тұрады. Пәтерінің төбесі қабырғалары түгел жарылып кеткен. Жаңбыр жауса су саулайды. Ал қыста ызғырық жел соғып бүрсеңдеп шығады. Жаңбырлы күнде енді біз әр жерге бір анау терезені қуалап, жауындар келеді мынау спальнеге. Өзіңіз ана ашық тесік қой. Тракторларды алып, сығып, сүртіп аламыз. Бүкіл жылулық қазір мен қыстай 100% төлеймін, 50% емес менікі. Бұл үйде 60 отбасы тұрып жатыр. Ғимараттың шатыры мен қабырғаларында 2006 жылы алғаш жарықтар пайда болған. Сол кезде мамандар тексеріп, оны күрделі жөндеуге келеді деп қорытынды шығарыпты. Сөйтіп 5 қабатты үйді түгел айналдыра темір құрсаумен бекітіп берген. Алайда жыл өткен сайын жарықтардың арасы ашылып, қабырғасы қақырап барады. Сол себепті тұрғындар жаңадан үй салып бергенін қалайды. Біз жаңа үй талап етеміз. Біз басымызға қауіпсіздік талап етеміз. Біз қайда барамыз? Мына болса қара суық. Қыс келатыр бүгін ертен. Әкімшілік бізге арендный жилье предлагать етіп жатыр. Арендный жилье қайда барамыз? Бізде жоқ ондай здание. Болмаса интернатқа дейді. Интернаттың қай жеріне барамыз біз? Жақында үйге мамандар техникалық сараптама жүргізген. Оның қорытындысы 10 күн ішінде дайын болады. Қорытындысы шығарғаннан кейін бұл жер қалай болатынын сол кезде белгілі болады. Немесе сыносқа кетеді, немесе капитальный ремонтқа жата ма. Оны өзі эксперттер өздері айтады. Бұл жерде бір шешімі үй салу. Үй сатып беруге бұл жерде Саршаған кентінде үй мәселесі өте қиын. Жоқ, бұл кісілер мына үйді жаңағы аварийный деп осындай қорытынды берсе, онда сол заключениемен очередьқа тұра алады бізге. Алайда тұрғындар кезекке тұрғанымен Саршағанда салынып жатқан үй жоқ. Тек 2023 жылы ғана 2 қабатты тұрғын үй бой көтереді. Оның өзі әуелі бұрын кезекте тұрғандарға беріледі. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.